Evet, ben ayda gittim o. Biz için tanış. O arenada halkın bizden olsaydı. Kolda deli ve mutkodur botkanı. Biz için tağı da bir kış pop tavlattı. Ya. Yeah. Yel, halk, kolda aykayla botkan gezi. Tepte sana mümkündük berse kazım. Oğundan da atıp durup. Sekiz buruşka. Sekir bak etkin gelip durgan seyahtar. Şef şartılay jeñil salmaqtağı 3 raundtıq jekpe-jek. Endişe qoş jawınger men tanıstıruğa ruxsat beriñizder. Alañnıñ kökbirişindäğı jawıngerdiñ käsipqoy rekordı 2 jeñis, 2 jeñilis. Boyu 170 santimetr, salmağı 66 kilo. Kiev, Ukraina. Qarşı alıñızdar Stepan Litvinenko. Оның қарсыласы алаңның қызыл бұрышындағы жауынгердің кәсіпқой рекордында 5 жеңіс, 3 жеңіліс, бойы 169 сантиметр, салмағы 66 келі. Жерлестеріңіз Алматы, Қазақстан, қарсы алыңыздар Айбек Нұрсейін! Ережені сақтаймыз. Ереже бойынша 3 раунд 5 минуттан. Сәттілік. Бұрышқа. Ардақты жанкүйерлер осылайша. Жекпе-жегіміз басталды. Бірінші кезең бұл көптен күткен айқастың бірі. Украиналық Степан Литвиненко және қазақ жауынгер Айбек Нұрсейіт. Енді асу өзің Айбектің жекпе-жек мәнерімен етене танысың ғой. Не күтесің бұл айқастан? Екеуі де габарит жағынан өте мығым екен. Екеуінің де дене мүшелері өте әдемі. Шыққан сондықтан бұл жерде ауыр соққылар алдыңғы жекпе-жектердегідей өте жылдамдық жоғары болады деген ойдамын. Әзірше тек бір-бірін аңдып, бір-бірінің осал түстерін күтіп жүрген сияқты. Айбек бауырымыздың оң қолы бәрі белгілі, оң қолымен тесе жақсы есеңгіретіп немесе нокаутқа жіберетін. Сондықтан бұл жерден бәрін күтуге болады. Айбек бауырымыздың осы оң қолының зіл батпан соққысы бұған дейінгі қарсыластары біледі, дәмін татып көрген. Ал енді Степан Литвиненко жалпы Киев қаласының тумасы, бұған дейін YouTube'dan бұл азаматтың жекпе-жектерін іздеп қарастырып көрдім. Маған сондай бір жинақ болып көрінді. Барша өте тамаша, қараңыздаршы. Айтып үлгергеніміз жоқ, сол оң қолы барып жаққа тиіп үлгерді. Және Степан да қарап қалып жатқан жоқ, жақсы бір джеб соғысымен қарсы алды. Степан өте салқынғанды, бір қалыпты бойды айтпақшы контролировать етіп жүрсек деп жүр десеп айтсақ та қателеспейміз. Бұл жерден де Айбекке де жинақ болу керек. Өте бір жақсы қарқында өтіп жатқан айқас. Қазір енді қарасақ бұл тұрғыда екеуі де сондай бір қоян қолтық ұрысқа шынымен де дайын келген секілді бүгін. Айбек өзінің несін тікішкене таппай жатыр дистанциясын. Қазақтып алдыға қарай жұмыс істеп кішкене май кикпен кішкене қимылдап оңға солға осы сәттерді пайдалану керек. Міне орыстың мына қателігін пайдалана білу керек. Екі қолын түсіріп тастады да ашық соққыға шақырып жатыр. Бұл жерде аяқты қосып жіберсе мүлдем әдемі болып кетер еді. Жақсы бір лоу кик өтті украиналық файтер тарапынан. Иә, шындығында Айбек қазір өктем қимылдауда, ешбір жасқаны жоқ. Бұл біріншіден Айбектің салқынғандығы деп ойлаймыз. Осы күнге деген жиған тәжірибесін қазір бәске тігіп, бүгін NFC 34 турнирі аясында Алматы аренада толтыра бастан жанкүйерлер жарқын бір жеңісімен қуантсам деген ұмтылысы ғой. Бірақ мына тұста украиналық файтерде өзінің аяқ қолының ұзындығын барша сезінетін секілді, иә, осы тұста артықшылығы бар екендігін байқаған тәрізді. Әдемі. Өте жақсы. Сол қолмен жақсы күтіп алды. Айбек тура осылай бір орында тұрмай алдыға қарай
bir zatta iki ret tüsüp aldı. Üçüncüsünde saldı. Aldap barıp başkasını yasa salıp. Sol golmen jaqsı bir soqısı ötti. Kaptaldan bağıtlaған Aybektin öde arana jaqa qarulu oñ qolu qarşısına dal tiydi. Jalgastıra beru kerek. Bu jerde asıpbau kerek. Jalgastırıp sol golmen aldap akep özü oylağan sätte aparu kerek. En bastı bu jerde de salqınqandılıq öte maŋızdı bolatındandır. Öte jaqsı. Bu soksa Ukraynalıq fighter'da bir dene sengiretti. Jäne ol karşısının ayağına ontuğa mäjbür boldı. Aybek parterde kanşalıkta mıktı. Özün oyunşa. Aybek endi bu önemli sport olan ekin jan jaqtı dep aytuğa bolat. Kazirmin soğun tuwa bolam. Öte tamaşa. Bar denesinin salmağı men karşılasın. Eş kıyındıksız sekiz burıştın edenine аттанды ди, яны бул энди партерде жалгасып жаткан жекпе-жектин көрүнүшү. Азыр каншалык? Азыр ана карсыласын темир тордон басып, ортага карай буруп алган жөн болот. Эгер ал тажрыйбелүү спортчу болот болсо, темир тор менен көтөрүлүп кетүү мүмкүн да. Мынын өзүнө наоборот керсинче украиналык спортчу ортага карай басып буруп аткан сыяктуу, бул Айбек үчүн тек плюс болмок. Я, Айбектин биз негизги базасы бул күрөш өнөр экендигин жакшы билебиз. Сондуктан азыр осындай толкунду бакылау дейбиз го. Карсыласынын үстүнө түнөп отуруп өзүнүн бакылауун күчөйтүүдө, кысымын арттырууда Айбекке асып кой керек. Бул жерде раунд өзүнүн коржунда экен сезинип тур. Бул жерде осы каркы менен бүтүрүү керек. Эгер мен 10 секунд калган ошол жерде энди көтөрсө болот. Үйткөнү сал рисковать этүүгө нар тәвекел жасауга мүмкүндүк болот. Я, тәвекел жасауга мүмкүндүк бар. Жаңы би Айбек өзүнүн бул кезеңдеги басымдыгын эч бир күмөнсүз толкан сезинүүдө. Бул жанкерлердин кошеметине аңгарсаңдар болот. Айбек 2-чи минуттан кийин кичине ачыла баштады. Өзүнүн кай жерде кандай позицияда мыкты экенин бирден түшүнө билди. Я, буга дейин жалпы Айбек осы кәсіпқой деңгейде бағанан атап өттік, осы 5-1-дей жеңістің иесі, 8 айқас өткізген жалпы кәсіпқой деңгейде. Және осы 2021 жылдың сәуір айында ол Рамазан Мұстапаевтан басым түскен болатын. Ал оның алдында 2019 жылы шыққан екен. Осында 2 жыл үзілістен кейін қазір 2021 жылы Айбек Нұрсейіт жанкерлерді өзінің жекпе-жектерімен қуантуда. Бүгін шындығында жеңіске аш болып келген Айбек Нұрсейітті көріп отырмыз 8 бұрышта. Ал Степан Литвиненко украиналық файтер одан жасқанып қалып жатқан жоқ, барын салуда. Жаңағы бір алма кезек соққы жұмсалған сәтте шындығында Айбектің бір сәл ғана болса басымдығын аңғардық. Бұл шындығында көз қуантатын жағдай. Осы тік тұрып төбелесу мәнеріне келгенде Айбектің тәжірибесінің артқандығын байқадық. Айбек ең басты осы сәтті түсіне білсе, қай жерде өзінің қай сәтте мықты екендігін қазір жақсы көрсетіп отыр. Соны қайталап қателік жібермей, өйткені басында тым болады. Міне, әдемі, жақсы. Өте жақсы. Қарсыласының ішіне де соққысын бағыттап үлгерді. 2-1-дей. Қазір енді Айбекке осы тік тұрып төбелесу мәнерінде айқас жалғастыра берген дұрыс секілді. Қараңыздаршы қандай ұмтылыс. Өте қауіпті. Қазір украиналық жауынгер де тиісті жауабын қатуда. Бұл мен дұрыс шешім. Айбек үшін өте дұрыс шешім. Өйткені бірінші раундтың аяғында күреспен қалай әдемі аяқтаса, мен осы жерде көрді, болмады. Енді күреске ауыстырып алды. Болмағанда енді толыққанды болмады деп айтуға болмайды. Көбінесе тәуекел осы жерден неғылу керек та, тоқтату керек та. Әйтпесе аңдамай келген ударды өте. Әрине, аңдамай келген соққы кез келген файтер үшін аса бір қауіпті болып келетін түсінікті. Сондықтан Айбек Нұрсейіт асу өзің айтқандай оң шешім қабылдады. Қазір жекпе-жекті партерге ауыстырды. Бұл енді Айбек үшін мұндай кеңістікте Айбек суда жүзген балықтай еркін жүзе алады. Күрес оның негізгі. Ең барысы украиндық спортшы бұл жерден шығуға ешқандай бір әрекет жасап жатқан жоқ.
сол сәтті пайдалану керек Айбекке. Бұл жерде асықпай шын тақты қолданып, қолының ұзындықтарын үлкен ара қашықтықтан термемей, осы жақын арада жалғастыра беру керек те ударлардың, соққылардың бәрін. Және шын тақты жаңағын Айбекске қосты. Бұл өз нәтижесін қазір көрсетуі керек. Төрешілердің тарапы болсын. Енді украиналық спортшы қазір барынша секунданттарының әрбір берген ақыл кеңесіне құлағын түруге. Бұл жерде украиналық спортшының өзінің партерде өзінің жеке басында бір білімі жоқтығын көрсетіліп тұр. Бұл жерде енді білімі бар болатын болса, секундант былай дополнительно айтып отырады, бірақ өзі де былай тұруға әрекет жасау керек те. Айбек үшін бұл өте қолайлы сәт болды. Айбек үшін қолайлы болып тұр. Бұл бір, екіншіден украиналық файтер шындығында тек бір орында қорғану позициясын таңдаған секілді. Барынша Айбектің қолын байлауға тырысады. Болмаса желкесінен ұстай отырып, яғни өзіне тарта отырып, бұл тұста соққы жасауға мүмкіндік бермеуге тырысып жатыр. Дегенмен қазір партердегі жалпы текетірес толыққанды Айбек Нұрсейіттің бақылауында өтіп жатыр. Енді қарсыласының кеудесіне толыққанды өтіп кету үшін қазір Айбекке ұмтылысты әрмен қарай артқа түсу қажет секілді. Өте ауыр соққылар. Украиналық файтер оянған секілді қазір. Украиналық файтерді де көріп отырмыз. Оңай жаңағы емес екенін шағыла қоятын. Бірақ бұл тек тұрыпты бөлесуге дайындалып келген сияқты. Бұл жерде ММА, бұл жерде жан жақты болу керек. Бұл жерде әрбір спорт түрінен спорт шебері болу керек қой. Сондықтан бір затқа надеяться етіп үміт артып келу ол қателік болып табылады. Иә, бес қаруын сайлап келген жауынгер ғана жеңіске бастар жолды таба біледі. Және матста Айбек Нұрсейітов өзінің қысымын арттырды. Балға, сондай бір балға мен ұрған сек ұстадай Айбек Нұрсейітов қарсыласына қысымын күшейтті. Қараңыздар, ауыр-ауыр соққылар және айтып ауыз жиғанша екінші кезеңнің аяқталуына бір минут уақыт қалғанда Айбек Нұрсейіт жекпе-жекті уақытынан бұрын аяқтады. Шын жүректен құттықтаймыз. Иә, асыл енді мына украиналық файтер төрешіге көңілі толмай жатқан секілді төрешінің шешіміне. Неге олай деп ойлайсың? Енді украиналық әлде бұл жалпы жанкүйерлерге ойнау ма? Жеңілген күреске тоймас дейді ғой. Жеңіліп бір өзінің бір несін көрсетіп жатыр да, мен берілген жоқ едім деп. Бірақ ол жерде ешқандай бір қарсы әрекет болмаған жағдайда сондай неге көшу, ол ортадағы төреші не үшін, ол ортада төреші сондай сәттердің үлкен травмаға айналып кетпеу үшін соны қадағалап отырған кісі болғаннан кейін ажыратып, ол өте дұрыс деді. Ал ол өзінің жаңағындай дұрыс шыға алмағандығын, астыда ешқандай әрекетсіз жатқандығы ол өзінің бір кінәсі болып табылады. Иә, ардақты жанкүйерлер, қазір енді жеңімпаздың есімін ринг анонсеріміз Арман Момынов хабарлайды. Және біз осылайша премлим осы жекпе-жектерді екінші раундтың төртінші минуты мен екінші секундында тоқтатты. Жеңіске техникалық нокаутпен жеңген Айбек Нұрсейітов.